Ne jigitter Красный вагон жагдайы осындай. Бирөө келет, экинчиси келет, короче. Бир-бирин устап атыр. Кагадан 20-30 метр жер. Егерлердин өз де салдары бар го, бирге болот. Не. Жаңа кетти егерлер, акча жыйнап. Мен Колдобай Багдат Ералыулу, Нурал жоопкерчилик чектөө сериктестигинин юрист болуп табылам. Бүгүн мына 28-12-22 жыл, бүгүн саат түс убактысында саат 1-де осы жерден осы жагадан мына эки кайыктын видеосу менен Кытай сеткисин, лески сеткисин жыйнап жатыр деген видео тараган болотун әлеуметтик желилерде. Сол видео боюнча кыскача аныктама бере кетсек. Жалпы бул жана эки кайык, видеодо эки кайык бул биздин өзүбүздүн коркушчулук кызмет, Нурал жоопкерчилик чектөөсүнө бекитилген эки кайык, деген коркушчулар. Бизде мына коркушчулардын негизги кызмет ээсинин укуктарын, функцияларынын бири бул мына суу коймадагы калган, болсо браконьерлик коюп кеткен сеткилерди, Кытай сеткилерин жыйнап. Сол максатта бул эки кайык сол кезде жыйнап жаткан. Жыйнап жаткан кезинде мына жагадагы әлде бир кийдеги мына любительдер әуесқой балықаулаушылардың біреуі видеоға түсіріп сол біздің қорықшыларды браконьер деп жала жауып сондай бейберекетсіз видеолар түсіре бастаған. Бұл соған анықтама. Яғни әрі қарай мынау нелерден әуесқой балықаулаушылардан сұрарымыз, мынау бұндай видеоларды өтініш түсірмелерін сұраймыз. Мынау біздің ең алдымен мына қорықшылық қызметінің жұмысына кері әсерін тигізеді. Яғни бұл мына жасалып жатқан жұмыстарына кері әсерін тигізеді. Мына екі қайықты тоже көріп алсаңыздар болады. Бұл екі қайықтар міндетті түрде әрқашан да осы әуесқой балық аулауларға жағдай жасау үшін әрқашан да осы есепке жинап жүретін болады. Түсінгеніңізге рахмет.